Нарықтағы қаржы саласындағы кәсіби сарапшылардың пікірінше, еліміздегі ақша саясаты тұрақты сипатқа ие. Сала мамандарының бұл пайымен еліміздің бас қаржыгері келісетінін жеткізіп, алдағы уақытта елімізде теңгенің құнсыздануы болмайтынын сендірді. Ұлттық банк төрағасының айтуынша, Қазақстандағы ақша несиелік саясат алаңдаушылық тудырмайды, сондықтан алып қашпа әңгімелер шындыққа сәйкес емес, дейді қаржыгер. Существующая курсовая валютная политика. Еліміздегі бағамдық саясат тұрақты сипатқа ие. Қазіргі таңда мұнай бағасына қатысты өзгерістер орын алып жатқаны белгілі. Десе де 2015 жылы белгіленген курстық саясат елімізде тиісті деңгейде жүзеге асырылуда. Осы жылдың 4 айындағы қорытынды бойынша инфляция 4,9% құрады. Біздің ел қаржы нарығындағы қажетті дәліздің аумағында екенімізді айтқым келеді.